балалар төртінші жиырма параграф ой сүйі алсын өңырім жақсының сөзі де жақсы өзі де жақсы жақсы сөзге жан семіреді мақал мәтел бірінші тапсырма абай жолы роман эпопеясынан үзінді тыңдап оқиғаның дамуы мен аяқталуын болжа оқиғаның дамуы бала абайдың әкесімен келіп амандасуы ал оқиғаның аяқталуы ол аналармен барып амандасып одан әрі қарай әңгіме құруы екінші тапсырма тыңдалым мәтіні бойынша сұрақтарға жауап бер үзіндіде ересектер мен балалар арасындағы қарым қатынас қалай көрініс тапқан абайды сағынған ұлжанның баласын алдымен әкесіне жіберуді не аңғартады қалай ойлайсыңдар әкесі баласын неге сүймеді құшағына қыспады ес білгеннен бері қарай әкесінің қабағын жұтан қыста күн райын баққан кәрі бақташтай бағып танып өскен деген жолдардан не ұқтың жауабы бірінші үзіндіде балалардың ересектерді сыйлауы құрметтеуі және өздері бірінші барып амандасуы көрініс тапқан екінші ұлжанның баласын алдымен әкесіне жіберуі үлкенге деген құрмет әкеге деген ізетті және әкені бірінші жоғарыстауы ұстауы аңғартылады үшінші қасындағы адамдарды ыңғайсыздық күйге қалдырғысы келмеді бұл әкесі құнанбайдың көрегенділігі төртінші абайдың ес білгеннен бері ақ әкесінің мінезін білетіндігі әкесінің қабағына қарап одан қаймығатындығы және әкесінен қорқып оны сыйлайтындығы байқалады үшінші тапсырма мәтінді рөлге бөліп оқыңдар комментарий жаса қоңыр қозым әлі тосып бар қозғалысын алыстан қарап әңгіме етіп тұрған шешелерге қарай бұрылғанда абай қайтадан өзінің жасына лайық қуанышты бала қалпына келе қалды бала енді асығып өз шешесіне қарай жақындай беріп қалиқа деген бір жеңгесі Телғара, айналайын телғара, соқталдай азамат боп кетіпсің ау деп мойнынан құшақтай алып бетінен сүйді содан кейін үлкен қатындар және осы топтағы ағалардың да бір сүйіп жатыр абайды шын балаға айналдырып жіберген осы сүйістер еді барлық үлкеннің құшағына амалсыз кезек кезек кіріп болып енді сытылып шешесіне қарай баса берді абайдың өз шешесі ұлжан мен екінші шешесі сұлу жүзді айғыс, қатар тұр екен бала топтан шыға бергенде айғыз күліп пай жаман қатындар сілекейлеп баламыздың бетінен сүйер жерде қалдырмадау, деп баңдана күлді де абайды көзінен сүйді кезек өз шешесіне келгенде ол сүйген жоқ қатты бір қысып бауырына басып тұрды да маңдайынан иіскеді бауырына басқанның өзінде де абайдың жүрегін қатты қатты соқтырған аса бір өзгеше жақындық білінді ана құшағы ұлжан көп ұстаған жоқ әжеңе бар әнекей деп үлкен үйдің алдына қарай бұрып жіберді кәрі зере бәйбіше таяғына сүйеніп орсып тұр екен жаман неме маған бұрын келмей әкеңе кеттің ау жаман неме дей беріп қасына құшағына немересі барғанда жаман неменің артынан лезде қарашығым қоңыр қозым жаным деп кемсеңдеп жылауға айналып кетті бұндағы мәтіннің бас кейіпкері абай оның мәтіндегі негізгі ой абайдың отбасымен қауышуы жақындарының абайға деген сағынышы мәтіннің стилі публицистикалық стиль жанры мақала тілдік ерекшеліктері автордың көзқарасы төртінші тапсырма оқылым мәтіні бойынша жүбіңмен ақылдасып сұрақтарға жауап бер үзінді неге қоңыр қозым деп аталған себебі апасы абайды қоңыр-қозым деп атайды екінші шешелерінің әжесінің балаға деген сүйіспеншілігі қалай көрініс тапқан шешесі мен әжесінің балаға деген сүйіспеншілігі сағынышпен ә, сағыныштың ә, көз жасымен көрініс тапқан үшінші тыңдалым мәтінімен салыстырып әке мен бала ана мен бала әже мен немере арасындағы қарым қатынастың айырмасын талда әке мен баланың арасында қатулық тәрбиелік ә, құрметтілік ізеттілік ә, және үлкенді құрметтеу қасиеті болады ана мен баланың арасында мейірімділік нәзіктік сүйіспеншілік ана махаббаты болады әже мен немере арасында еркелік әке шешеден қызғаныштық құрметтілік ізеттілік мейірімділік болады төртінші телғара жаман неме көшелі сөздеріне түсінік бер қазақта кішкентай баланы құлыншағым деп еркелетеді телғара деген құлынның атауы жаман неме көз тимесін деп айтылатын ә, есімнің бір түрі көшелі деген ол ыы ә, үлкен азамат болсын халықтың адам болсын ә, елдің адамы болсын деген мағынаны білдіреді етістіктің ерекше түрлері есімше есімше көсемше тұйық етістік тұлғалары етістіктің ерекше түрлері деп аталады себебі олар басқа етістік тұлғалар секілді емес екі жақты қызмет атқарып екі түрлі мәнде жұмсалады есімше бірде есім сөздердің бірдей етістіктің қызметін атқаратын етістіктің түрі есімше есімдерше түрленіп септеліп тәуелденіп көптеліп есім сөздернің қызметін атқарады мысалы білгенге маржан білмеске арзан есімше жіктеліп етістік қызметін атқарады әрі шақтық мағына береді жұрнақтар ған ген қан кен бұрынғы өткен шақ мысалы оқыған білген айтқан ар ер с болжалды келер шақ мысалы айтар көрер көмектесер атын етін итін итін ауыспалы өткен шақ мысалы баратын келетін мақ мек бақ бек пақ бек мақсатты келер шақ мысалы болмақ білмек жазбақ бесінші тапсырма екі бағандағы сөйлемдерді салыстырып қою қаріппен берілген сөздердің қызметін түсіндір келген ген жұрнақ бұрынғы өткен шақ бұл жерде ағасының кеше келгендігі айтылып тұр айтар ар болжалды келер шақ жұрнақ ол жағдайын енді айтатынын көрсетіп тұр көрмес бұл жерде с болжалды келер шақ жұрнақ балалар мұны көрмес балалар оны көрмейтінін көрсетіп тұр бұл жерде келген кісінің төрге шыққандығын көрсетіп тұр менің айтар сөзім жоқ бұл жерде сөзінің жоқтығын көрсетіп тұр көрмес түйені де көрмес бұл жерде көрмес деген сөз мүлдем көрмейтін адамды көрсетіп тұр алтыншы тапсырма есімше тұлғалы етістіктерді тауып мағынасы мен қызметін анықта үлгі талапты ерген нұр жауар етістік қызметін атқарып шақтық мағына болжалды келер шақ береді аяғы жаман төрді былғар аузы жаман елді былғар былғар етістік р жұрнақ болжалды келер шақ отты үрлеген жағады шындықты іздеген табады Бұнда етістік үрлеген ген жұрнақ бұрынғы өткен шақ іздеген етістік ген жұрнақ бұрынғы өткен шақ білгенің бір тоғыз білмегенің тоқсан тоғыз бұндай етістік білгенің білмегенің жаңа алдында айтып өттім ген бұрынғы өткен шақ жұрнақ көп жасаған білмейді көпті көрген біледі жасаған етістік ған жұрнақ бұрынғы өткен шақ көрген етістік ған аген ә, ген жұрнақ бұрынғы өткен шақ саналы адам саңды сындырмас санасыз адам жағыңды тындырмас бұнда с жұрнақ болжалды келер шақ сындырмас етістік тындырмас с жұрнақ болжалды келер шақ етістік тындырмас кісі болар баланың кісіменен ісі бар кісі болмас баланың кісіменен несі бар болар етістік р жұрнақ болжалды келер шақ болмас етістік с жұрнақ болжалды келер шақ сүңгінің жарасы бітер тіл жарасы бітпес бітер етістік р болжалды келер шақ жұрнақ бітпес етістік с жұрнақ болжалды келер шақ жетінші тапсырма артық болмасы білгеннің айдары бойынша қазақ халқының баланы еркелетуі басқа халықтан ерекше деген пікірге келісетін келіспейтініңді дәлелдеп дискуссивті эссе жаз эссе қазақ халқының баланы еркелетуі басқа халықтан ерекше қазақ халқы баланы еркелетуінде өте ерекшелік қасиет бар біз бұны қазақтар ер баланы еркелеткенде қандай қасиетпен еркелеткендігінен байқаймыз ер баланы еркелеткенде басынан сипамаған арқасынан қаққан басынан сипау ол баланы аяп мүсіркеу сезімдерін туғызады төмен қарап жүретін жасық болып қалады деп түсінген яғни басынан сипап жақсы көрсе бала ынжық болып қалады деп ойлаған ал арқасынан қаққанда ер бала батылданады жігерленеді еңсесін тік ұстап тура қарауға дағдыланады неге болса да тайсалмай қарайтын қайратты батыр бала болып ер жетсін деп ұлды арқадан қағып еркелететін болған бұрынғы қазақтар қыз баланы керісінше басынан сипаған қыз жат жұрттық қыздың бағы үйдемес түзде деп ойлаған қыз басқа босағаны аттап сол үйдің отын жағат ұрпағын өсірет деп ойлаған қызды кететін бала ғой алдында не күтіп тұр деп басынан сипап аялаған еркелеткен қыз баланы басынан сипағанда қыз бала еріксіз көз жанары төмен түсіп жасырынады кісі бетіне бажырайып қарамайды әдепті болады сол әдетке үйренеді қыз лайықты биязы мінез қалыптасады деп түсінген арқадан қағумен бастан сипап еркелетудің осындай астарлы тәрбиелік мәні бар бұны қазақ о бастанақ білген келесі сегізінші тапсырма айналайын сөзінің шығу тарихын зертте айналайын сөзінің екі ерекше қасиеті бар біріншісі баласы ауырғанда әкесі киімін терісінен аударып мойнына белдік іліп оның төменгі әлемге түскенін білдіріп баласын айнала бастаса екінші жағдайда қарияларымыз киіз үйдің дәл ортасына науқасты жатқызып үш мәрте айналып еске келген сәтте айналайын деп дауыстайды екен бұл ырымнан баласы сауығып кетеді содан бері бұл айналайын деген сөз қазақтың қасиетті сөзіне айналған келесі тоғызыншы тапсырма төрт түліктің баласын сүйу туралы өлеңді тауып жаттап ал қой сүйеді баласын қоңырым деп ештеңені білмейтін момыным деп сиыр сүйеді баласын торпағым деп қараңғыға баспаған қорқағым деп ешкі сүйеді баласын лағым деп тастан тасқа секірген шынағым деп түйе сүйеді баласын боташым деп жәудіреген көзіңнен тоташым деп жылқы сүйеді баласын құлыным деп тұлпар болып жүгірер жырыным деп балалар осы мен сабағым аяқталды каналыма тіркеліп лайк басып комментарий жазыңыздар күнделікті менің сабағымды осылай ауызша тыңдап жазып отырсаңыздар балалар үйреніп кетесіздер қайта сіздер қатесіз жазуды диктант жазуды үйренесіздер